олар бізден бәрін тартып алды. Халыққа тиесілі мұнай газ, көмір мен металл секілді барлық байлықты өз меншіктеріне айландырды. Олар бұны қанағат тұтпады. Барлық банктерді емденіп, ақшаны бізге көп пайызды несие етіп үлестірді. Жұрттың көз жасы сіңген қыруар қаржына шетел асырды. Ал бізге беттері бүлкетпей, қаржылық дағдарыстың салдары осылай болды деді. Олар өз жендеттерін сот орындарына қонжитіп қойды. Сөйтіп біздің құқығымыз бен бостандығымызды аяққа таптады. Олар конституция мен заңды ойыншыққа айландырды. Бұндай сорақылыққа қарсы шыққандарды түрмеге қамады. Немесе жай ғана өлтіре салатынды шығарды. Тіпті жазаланған адамдардың тума-туыстарын қудалады. Олар отбасын асырып отырған, жұмысынан айырмауды өтінген қарусыз жұртқа оқ атты. Олардың арандары күн санап ашыла берді. Олар өмір бойы бейнеттенген ата-анамыздың зейнетақысына қол салды. Ұрлады, түгімізді қоймай тонап бітті. Енді міне бүгін олар жерімізді сатты. Демек, олар біздің балаларымыздың болашағын саудаға салып отыр. Бізге жоғалтар ештеңе де қалмады. Атам қазақ айтпақшы, не бел, не белбеу кетеді. Біз бүгін нақты қадамға барамыз. Біз өз жерімізде бүгжектеп емес, қасқайып жүреміз. Шал, кет!